Елімізде бүгіннен бастап электр өндірушілер тариф бағасын қымбаттатты. Статистикаға сүйенсек, электр қуатының құны 5-тен 25%-ға дейін өскен. Өйткені Қазақстан аумағында 47 өндіруші бар. Солардың әр қайсында баға әр түрлі шарықтаған. Бірақ бұл қымбаттаушылықтың әзірге қарапайым тұтынушыларға қатысы жоқ. Себебі біздегі жұртты жарықпен жарылқайтын мекемелер тариф құнын өсірмеген. Тақырыпты Мақсұт Жарылқасын толықтырады. Табиғи монополияларды реттеу комитеті Түркістан облысы бойынша департаменті берген мәліметке сүйенсек, электр өндіруші мекемелердің көбі тариф құнын 25%-ға қымбаттатқан. Оның ішінде Шымкент пен Түркістан облысы қуат алатын екі басты серіктестігі де бар. Оның ішінде бізде Шымкент пен Түркістан қаласы алатын екі басты конкуренция бар, екі басты конкуренция бар деген бір Қымбат Серголының сөзінен байқағаныңыз, бүгінгі дейін Түркістан облысы мен Шымкент қаласы бойынша жарыққа байланысты тариф бағасын көтеру туралы ешбір мекемеден арыз түспепті. Соған қарағанда сәуір айында екі аймақта да электр қуатына қатысты қымбатшылық орын алмайды, яғни жұрт бұрынғы бағамен есеп айырылса береді. Егер өткен күнге зер салсақ, Шымкентте электр энергиясының құны жиі құбылып тұрады. Мәселен, өткен жылы ғана 5%-ға қымбаттаған еді. Департамент басшысы алдағы уақытта да тағы да өзгеруі мүмкін деп отыр. Бірақ қала халқы мұны құптамайды. Конечно, бұл жақсы емес қымбаттағаны. Например, кейбір үйлерде, например, только газ жоқ, например, только плитамен отырғандар бар. Олар қайтеді сонда? Конечно, нагрузка болады. Мысалы үшін, күйеуіміз жұмыс істемейді. Инвалид үшінші группа. Оған да мысалы үшін ешқандай жеңілдік жоқ қой. Лично мен өзім қиналып жатырмын. Налогы да қымбат, энергиясы да қымбат. Халықтың пікірімен департамент басшысының байламы осы. Қалай десек те, елдегі электр қуатын өндірушілер өз дегендеріне жетті. Тариф құнын әжептеуір қымбаттатып алды. Енді көп тасымалдаушы компаниялардың әрекетін аңдып отыр. Мақсұт Жарылқасын, Талғат Елеубеков, Гүлмар Жамалдадос, жаңалықтар.